Жалғастырамыз. Қуатты өңірлер ел дамуының драйвері ұлттық жобасы аясында жақында Түркістан облысынан 20-ге жуық отбасы солтүстікке барып көш-қон мәселесіне қатысты жағдайда өз көздерімен көріп қайтқан болатын. Осыдан кейін 20 отбасы теріскейде қалуға шешім қабылдапты. Ал қалғандары жайлы аудандарды таңдап біртіндеп солтүстікке қоныс аударды. Қоныс аударуда жоспарлап отыр екен. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте Түркістан облыстық мәслихатының депутаты Жаңабай Ағабеков мәлім етті. 16 жылдан бері солтүстікке көштің жандануына атсалысып жүрген халық қалаулысы Жаңабай Молдабайұлы бұл жолда өңір тұрғындарының теріскейдегі тіршілікпен танысып қайтуына жағдай жасап қолдау көрсетті. Депутаттың айтуынша осындай танымдық сапарлар алдағы уақытта да жалғасады. Мына мемлекеттік бағдарлама, мен өзім 16 жылдан бері осы мемлекеттік бағдарламаға демеуші болып келемін. Мына неге десеңіз, мына халық солтүстікке барып жайғасып жаңағы өзінің жағдайын жасаса деген оймен мен өзі Сарыағаш ауданында, қазір Келес ауданында облыс мәслихатының депутаты болып, осы 4 саяси депутат болып отырмыз. Сол кезде біз 30 жылдың ішінде біз 10 соттық жер бере алмадық. Солтүстік өңірлерге халқы тығыз орналасқан оңтүстік аймақтарынан халықты көшіру жұмыстары жүйелі жүргізіліп келеді. 2015-2022 жылдар аралығында солтүстікке өңірімізден 11892 адам қоныс аударған. Ал осы жылдың 5 айында облыстың 206 отбасы, яғни 691 адам көшіп барған дейді облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басшысының орынбасары Нұржан Нұрашев. Осы қоныс аудару үшін берілетін жеңілдіктер ол міндетті барған азаматтарға егер де квотаға енсе жаңа беріледі міндетті. Ол барған азаматқа отбасы дейік, отбасының әрбір мүшесіне 241 мың материалдық көмек дейді әрбір мүшесіне. Одан бөлек егер де үй алам десе субсидия дейді бір үйдің 50%-на дейін төлейді. Мысалға 8 миллионға үй алса 4 миллионға дейін субсидиялауға болады. Саурандық Әділхан Жұмадулла солтүстік Қазақстан облысы Шалы Ақын ауданы Еңбек ауылына көшіп баруға шешім қабылдапты. Ол теріскейге көштің тиімді тұстары мен тұрғын үйлердің бағасы қолжетімді әрі мал шаруашылығына ыңғайлы екенін тілге тиек етті. Ауылдың әлеуметтік жағдайда көңіліне шыққан. Жігіт 5000 гектар жерді алып, өздері организация құрып, сол жерді игеріп жатқанын көзіммен көріп келдім. Ол жерде техника айдайтын жігіттер көп керек екен. Мектептерде мамандар керек екен. Оны да көріп келдім сұхбаттасып. Сосын бала саны жөнінен мектептер 11 жылдық мектептер 9 жылдыққа, 9 жылдық мектептер 4 жылдыққа жабылып жатқанда көріп келдім. Садиктер жабылып жатыр екен. Одан бөлек солтүстікке көшуге ниетті Келес ауданының тұрғыны Мұхамеджан Алдияров та мал шаруашылығына лайықты елді мекенді таңдап көшуге дайын екендігін жеткізді. Сондай-ақ ол көшіп барған соң солтүстік жұртына ұлттық спорт түрі көкпарды насихаттап дамытқысы келетіндігін жеткізді. Жасыр Өчматай, Алмас Танабекұлы, жаңалықтар.